Тек жүрсең, тоқ жүресің. Бұл сөз қазір мемлекетті қызметкерлер білім саласының өкілдері мен құқық қорғаушыларға жиі айтылып жүр. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу үшін. Осы мақсатта аймақта құрылған мобильді насихаттау тобы бүгін Ақбұлақ акционерлік қоғамының ұжымымен де кездесті. Құрамында облыстық мәслихат пен кәсіподақ ұйымының өкілдері, мәдениет қайраткерлері бар топ мекеме қызметкерлеріне сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатты насихаттады. Қолға түскеннен кейін жағдай қалай болады? Қолға түскен адамдардың барлық мүлкі тәркіленеді, толық тәркіленеді. Ол тек қана үй емес, оның ғана ине жігіне дейін тәркіленеді. Оның астында мініп жүрген машинасы тәркіленеді. Ол мынау елдің қоғамның ағайын туысқанның арасында құда жекжаттың арасында қарабет болды, қазақша айтқанда. Ол жарайды, солай болсын. Ал енді сонда анау артында қалған семьясы немен күн көріп? Қайыржан Тоқышев бала тәрбиесінің отбасы ошақ қасынан басталатынын тағы да айтты. Ол үшін мемлекеттен де қолдау бар. Былтырдан басталды, біздің мемлекеттің жаңағы стратегиясында бала бақшадан бастап адал еңбекті құрметтеу, үлкенді құрметтеу, ертегілерінен көрсетіп, жақсылық пен жамандықты нақтып көрсетіп, баланы жақсылыққа тәрбиелеу. Ал бірінші кластан бастап, бірінші сыныптан бастап жоғары оқу бітіргенше мемлекет былтырдан бастап әрбір жаңағы пән кіргізді. Мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы жаңағы оқу. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мобильдік насихаттау тобы бұған дейін Мәртөк, Қобда аудандарында болған. Одан өзге қаладағы сауда орындарын аралап, Ақтөбе теміржол вокзалында да халыққа мәселені кеңінен түсіндірген. Жұмыс жыл соңына дейін жүргізіледі. Әсел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік.